Тек кездесу мен қоштасу сағаттарында ғана адам шын мәнінде өз жүрегінде қанша махаббат жасырынып жатқанын біледі. Бұлақ өмір сүргенімен құрақсыз, сезім өмір сүре алар ма мұратсыз, жүрегінде ерлігі жоқ адамның барлығы да махаббатқа тұрақсыз. Шын ғашықтар қойылмайды, кім шығарған осындайды, адал сүйген адамдардың аралары ашылмайды. Өзіңізге ұнаған нәрсеге қол жеткізуге тырысыңыз, әйтпесе қолыңыздағы барын сүюге тура келеді. Қараңғы түнде ай таранбаған, қолымды созам қайта оралмаған. Айналмаймыз ба ғашықтарға біз, жердің бетінде қайталанбаған. Аяймын махаббатты жетім қалған, өкінбеймін біреуді өпсен де өліп, өкінбеймін біреуге кетсен де еріп. Жазмыштың маған жазған пендесіне мен дағы кезігермін көп сенделіп. Мұнбай екен, мұның бәрі уайымбай екен. Бүгінде ойым бөтен, жайым бөтен. Қойнына қона алмаған қосақ қуға, қол бұлғап қала берер қайын мекен. Жабықпа, жарылқасын бетіңді алдан, өткен күн өшкен, көшкен секілді арман. Болар-ау бәрі де ұмыт, амалым не, аяймын махаббатты жетім қылған. Көрмеген бұрын кісін бейем, қаталды неге жанарың, көп жаның мынау ішінен, көз алмай неге қарадың, бөтен сөз ешбір айтпайсың, кездесе қалсақ онаша, ойланасың да таппайсың, жасқанба бейне балаша. Елеусіз ғана сөз айтсам, қып алып үнсіз қостайсың, қуанасың ғой бір қайтсам, көрмеген көптен достайшын. Қадалса сенің жанарың, лүпілдеп жүрек солайшын. Айтсаншы, дал боп барамын, көз алмай неге қарайсың. Махаббат па, махаббат болған еді, таудың мен еркін жүрген тағасы едім. Тапты да түсірді ғой торға мені. Махаббат па, махаббат болған менде, жиі барған аққулар қонған көлге, ал қазір тоңған жүрек солған кеуде. Ғашықтық па, ғашықта бола білгем, бірақ жанға ғашықпын бала күннен. Жаным менен сүйемін жанарым мен. Сағыныш па, қалай оны тауыса аламын, сағынамын шөлдесем, ақыры шаршағанмын, шаршағанмын. Сүйгенім бе, сүйгенім өмірде емес, ұйықтасам түнде түсім көңілде елес, өлгенше кетер емес көңілден еш. Адамның сезімінен сезіктен бе, сезімді сезіне біл, төзіп көнде, ақыл менен парасат бұғынады, шынайы шын сезімге кезіккенде. Біз бәріміз махаббат үшін
дүниеге келгенбіз. Бұл жаратылыстың заңы және оның мақсаты. Махаббат адасу. Бір қыздың өзгелерден өзгешелеу секілді болып көрінуі. Махаббат аштық пен адалдықты қажет етеді. Егер сіз басқа адамның алдында ашылып, оған шындықты, ішіндегіні айта алмасаңыз, онда сізге біреуді жақсы көру қиын. Махаббат басқа адамды кешіре білу. Кешіру өткенді жібере білу ғана емес, сонымен қатар алға ұмтылуға және қарым-қатынаста жұмыс істеуге дайын болу. Егер ол қолыңыздан келмесе, қарым-қатынас құру сізге қиындайды. Сүйіспеншілік, шыдамдылық пен басқа адамға құрмет көрсетуді талап етеді. Егер сіз шыдамды бола алмасаңыз және қарым-қатынаста бір сәттің реттелгенін күте алмасаңыз, онда сізге біреуді жақсы көру қиын. Шыдамдылық басқа адамға уақыт, кеңістік және еркіндік беру қабілеті. Махаббат басқа адамға назар аударуды және тыңдауды қажет етеді. Егер сіз басқаларды тыңдап, оларды түсіне алмасаңыз, қарым-қатынас құруда үлкен мәселелер туындайды. Таңдау тек сөздерді есту қабілеті ғана емес, сонымен қатар басқа адамның сезімдері мен өзгертуге тырысу махаббат емес. Сүйіп білетін адам өзгені барлық артықшылығымен де, кемшілігімен де қабылдайды. Егер оның болмысын өзгертуге тырысып, оны қыспаққа ала бастасаңыз, сіз шынайы жақсы көрмейсіз. Бар болғаны сезімнің артында тығылып, өз билігіңізді жүргізгіңіз келеді. Махаббат ең күрделі және жан-жақты сезімдердің бірі. Көптеген адам махаббатты іздеумен жүреді. Дегенмен, іздегенде олардың басым бөлігі сүйіп білмейді. Өзгені жақсы көре алмайтын адамның да шынайы махаббатты сезінуі қиын.